Қайырлы таң, басты ақпарат қарына өз жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғара. Ертіс өңірінде аллергияға шалдыққан балалар көбейген. Бірнеше жыл бұрын сырқат 5 жастан асқан ұл-қыздарда кездессе, қазіргі уақытта ауыршаңдық 3 жастағы сәбилер арасында да тіркеліп жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, аллергия жаз, көктем және күз айларында жиі байқалады. Осы жыл мезгілдерінде өсімдіктер гүлдеп, ауада тозаң қаралады. Салдарынан ересектер де балалар да зардап шегеді. Үстіміздегі жылдың 8 айында 1000-ға жуық балаларға аллергиялық ринит диагнозы қойылды. Олардың ішіндегі 500-ден астам сәбиде ауру бірінші рет тіркелді. Дәрігерлер бұл дертті бақылауға болатынын айтады. Ол үшін ауру белгілері анықталған сәтте дұрыс ем қабылдап, мамандардың көмегіне жүгінсе жеткілікті. Где-то процентов 70-80. Дәрігер қарауына келген балалардың 80%-ке жуығының туыстары дертке шалдыққан. Ауруды алдын алып, дер кезінде емдеуге болады. Ол үшін аллергия белгілері анықталса, бірден мамандардың көмегіне жүгіну керек. Біздің қарауымызға келген бала саны әдетте жаз, көктем айларында көбейеді. Елімізде сирек кездесетін дертке шалдыққан 40 мың адам бар, оның 13 мыңы балалар. Ал Қазақстанда жалпы 70-ке жуық орфандық ауру түрі тіркелген. Сондай аурулардың бірі Джорджи синдромы. Бұл дерттің емі бар ма? Қалай емделеді? Тілші тарқатсын. 2 жасар Жасминге дәрігерлер құрсақта жатқан кезде Джорджи синдромы бар деген диагноз қойған. Яғни ол өте сирек кездесетін ауру. Бұл дерт тек балаларда ғана анықталады. Мамандар оның емі жоғын айтады, тек ай сайын арнайы терапия алып тұрады. Тогда впервые услышала об этом синдроме. Дәрігерлер құрсақта жатқанда жүрек ауруымен қатар Джорджи синдромы болуы мүмкін деді. Мен сол кезде бұл ауру туралы бірінші рет естідім. Алдын алуға болар деп бірінші Алматы, содан кейін Елордаға келдік. Туа сала операция жасады. Сол жерде кардиологтар тимустың жоқтығын айтты. Мұнда ай сайын біз иммуноглобулин препаратын аламыз. Джордж синдромы бұл туа біткен иммунды тапшылық. Туғаннан баланың тікелей иммунитетіне жауап беретін жүйе жоқ деген сөз. Яғни кез келген ауруға бейім болуы мүмкін. Сондықтан мұндай сырқаты бар балалар үнемі дәрігердің бақылауында болуы тиіс дейді. Синдром сам Джорджи разделяется на несколько категорий по тяжести. Джорджи синдромының өзі ауырлық дәрежесі бойынша бірнеше санатқа бөлінеді. Өкінішке орай соңғы 3 жылда осында дертке шалдыққан 2 бала қайтыс болды. Себебі олардың диагнозы өте кеш анықталған. Ал Жасминнің синдромы туа бітті белгілі болғандықтан ай сайын біздің бақылауымызға келіп отырады. Бұл ауру емделмейді, тек иммунитетті қолдау терапиясы жасалады. Елімізде мұндай дертке шалдыққан 10 бала бар. Сирек синдромды жандарға дәрі-дәрмек тегін. Биыл орфандық ауру бар балаларды емдеуге арналған препараттардың тізімі де кеңейтілді. Мамандар сирек сырқат ерте анықталса, одан айығу мүмкін екенін айтады. Айнұр Қуатқызы және Қарашолақова, Асхат Қарағойшиев, Хабар 24. Елде көзілдірік тағатын балалар саны көбейді. Осыдан 2 жыл бұрын көзі нашар көретін 22 жарым мың оқушы болған. Қазір олардың қатары 60 мыңға дейін жетті. Басты себеп – электронды гаджеттер. Күні бойы телефонға телміріп отыра бергеннен көздің көру қабілетін нашарлайды, дейді дәрігерлер. Бұл проблеманың алдын алуға бола ма? Тілші материалын әзер салайық. Начались проблемы со зрением, когда мне было где-то 10 или 9 лет. 9-шы сынып оқушысы Алихан Нұртазаның көру қабілеті -1.5 шамасында. Қазір тақтаға жазылғандарды анық көру үшін көзілдірікті алуға тура келеді. Айтуынша, телефонға телміріп отыра бергеннен осындай проблемаға тап болған. Мен телефонды түрлі түстер бар, видеоларды көп қарайтынмын. Бала болғаннан кейін қызық көрінетін. Көру қабілетімді отырғызады деп еш ойламаппын. Салдарынан міне көзілдірік тағып жүруге міндеттімін. Алиханның сыныбында тағы 5 оқушы көзілдірік тағады екен. Көзі нашар көретіндер қазір қарт адамдардың ғана емес, жастардың арасында да кең тарап бара жатыр. Ең бірінші себеп гаджеттер. Себебі балаларымыз қазіргі таңда білесіздер, телефонда отырады әрқашанда. Біз тырысып жатырмыз, кітапқа көп көңіл бөліп, оқып және де көздеріне нагрузканы көп түсірмеуге. Так, смотрим прямо, не моргаем.
Ресми статистикаға сүйенсек, осыдан 2 жыл бұрын көз нашар көретін 22,5 мың оқушы болған. Қазір олардың қатары 60 мыңға дейін жетті. Қазіргі білім беру бағдарламасындағы жүктемеде кері әсерін беріп жатқан секілді. Себебі таңнан кешке дейін мектепте жүрген оқушы үйіне келіп, телефон, планшет немесе компьютер ойнап демалады дейді дәрігерлер. Оның үстіне жағдайды пандемия кезіндегі қашықтан оқытуда ушықтыра түскен. Оның себебі өте қатты білінді бізге соңғы осы 1-2 жылда. Ата-аналарға, дәрігерлерге көп нагрузка күш түсірді осы соңғы кезде балалардың көзінің алыстан жақсы көрмеуі. Соның бәрін сол онлайн отырған сабақтардың бәрін, мектептің тапсырмаларын бәрін компьютермен, телефонмен қарағаннан болды. Минус 1-ге дейін емдеуге болады, ал егер 3-тен жоғары болып кетсе минусы, онда көзілдірік кейді балалар. Көзілдірікті тек таптаға қарағанда киетін болады. Ал егер 3-тен жоғары, 6-6-дан жоғары болса, онда көзілдірікті балалар әрдайым киіп жүретін болады. Жалпы дәрігерлердің айтуынша, көздің көру қабілетін нашарлатпау үшін балаларға мектеп жасына дейін телефонды бермеу керек. Көзге арналған түрлі жаттығуларды жиі жасап, дәрумендер ішу қажет. Рияшони Руслан Алиев, Хабар 24. Қызылорда облысындағы денсаулық сақтау ұйымдарына реаниматолог, инфекционист сияқты аса қажетті мамандық меңгерген 100-ден астам дәрігер жетіспейді. Өңірде сондай-ақ тәжірибелі сурдопедагог, логопед және дефектологтардың тапшылығы айқын сезіліп отыр. Сол себепті аймақтағы құлағының мүкісі бар 50 шақты бала 2 жылдан бері есту аппаратының қосалқы бөлшегін ауыстыра алмай жүр. Ішкі құлақ иірімінің жүйке талшықтарына акустикалық ақпарат беруді қамтамасыз ететін кохлеарлы имплантация орнатқан науқастар құрылғының күйін келтіретін маманға зәру. Сыр бойлық өрендер есту аппаратын жөндету үшін ірі қалалар тіпті алыс жақын шетелге баруға мәжбүр. Кадрлық дефицитті жою мақсатында қызылордалық 100 түлек отандық медициналық университеттерде арнайы тапсырыспен оқытылып жатыр. Сондай-ақ 30 шақты студент резидентуралық білімін жетілдіру үстінде. Шетел жаңалықтармен жалғастырсақ, Қырғызстан мен Тәжікстан шекарасындағы қарулы қақтығыстан қаза тапқандардың саны артып 94-ке жетті. 150-ден аса кісі жарақат алған. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, Қырғыз тарапынан 59 адам көз жұмып, 144 кісі жарақат алған. Тәжікстан жағынан 35 адам қаза тауып, 20-дан аса кісі жараланған. Естеріңізде болса, қыркүйектің 14-ті күні екі ел арасындағы шекарада жағдай шиеленісіп, 16-сы күні қарулы қақтығысқа ұласты. Тәжікстан күштері бірнеше ауылды басып кіріп, Баткен қаласын зымырандармен атқылаған, бірақ кейін қырғыз жерін тастап шыққан. Сол күні екі тарап атысты тоқтату туралы келісімге келгенімен, сенбі күні тәжік әскері қырғыз мекенін тағы атқылаған. Қос тарап бірін-бірі айыптап отыр. Италияда келер жылы 500,000-дан жұмыссыз қалуы мүмкін. Өнеркәсіп қауымдастығы жандағы аналитикалық орталық мамандардың болжамы осындай. Бұған энергия тасымалдаушылардың қымбаттауы себеп. Қазірдің өзінде бағалар шағырықтап тұр. Былтырғымен салыстырғанда энергия тасымалдаушылар құны 40%-ке өскен. Мұндай жағдай тек Италияда ғана емес, Еуроодақтың көп елінде байқалып отыр. Бразилияда кофе қоры рекордтық төмен деңгейге дейін азайды. Оған қуаңшылық себеп. Зерттеу нәтижелері көрсетіп отырғанда, әлемде бұл өнімге деген сұраныс былтырмен салыстырғанда артқан. Сондықтан сарапшылар жаһандық нарықта баға өсуі мүмкін екенін ескертеді. Бразилия әлемде кофенің ең ірі өндірушісі саналады. Латын Америкасындағы Колумбия, Гватемала мен Никарагуада оны өсірумен айналысады. Алайда мұнда орайының қолайсыздығына байланысты биыл өнім аз жиналады деген болжам бар. Қолөнерді қолдап, тарихты дәріптейтін туризм. Шығыс Қазақстан облысы Риддер қаласындағы Панечуктер отбасы осында ерекше жобамен айналысып келеді. Бастапқыда олар өз шеберханасында жасөспірімдерді қыштан құмыра жасауға, жүн мен киізден түрлі бұйымдар істеуге үйретіп келген. Енді арнайы тур ұйымдастырып, осы керемет өнер түрін әдемі табиғат аясында туристерге дәріптеуді жөн санапты.
11 жастағы Даша Таскаеваның шеберханадан шықпай жүгіне бір жыл болды. Осы аралықта саусақтары майысып, кегіз басуды да, киім тігуді де меңгеріп алды. Саздан ыдыс жасауды да бір адамдай біледі. Мне больше всего нравится глина. Маған әсіресе сазбен жұмыс істеу қатты ұнайды. Ыдысты айналдыра отырып жасап шығару ерекше әсер береді. Балалардың әдемі де нәзік өнерді үйренуі оларды гаджетке телмірген сақтап, ой-өрістерін дамытады дейді ата-аналар. Нам очень понравилась Татьяна Николаевна, что бұл жерге баламда келгеніме қатты қуанамын. Шебер бүкіл білгенін бүлдіршіндерге жалықпай үйретеді. Әр сұрағына жауап береді. Татьяна Паничук болса, қолөнерге деген құштарлығым ата-әжемнен дарыды дейді. Мен Қазақстанды, туған жерімді ерекше жақсы көрем. Оның табиғаты мен тарихы туралы білгенімді басқалармен бөліскім келеді. Сондықтан шеберханадан шығып туристерді ел жермен таныстыра отыра осындай өнерге баулысақ қайтет деген ой келді. Сөйтіп бастап кеттік. Осы жолы жас туристерді ертіп талай тарихи жәдігер шыққан киелі мекен Ақбауырға барды. Ол жердің кереметін көрсетіп тарихи ерекшелігін түсіндіруге жанын салды. Остан соң тау бөктерінде тұрып-ақ жүннен қандай заттар жасалатын көрсетіп, шеберлік сағатын өткізді. Туристер де бұған ерекше ықылас танытты. Это моя первая поездка, мне очень сильно нравится узнавать. Мен алғаш рет осындай сапарға шықтым, өте ұнады. Осы жердің ежелгі тұрғындары жайлы біліп, қызықты деректер естідім. Татьянаның осы жобаны жүзеге асыруына отбасы ерекше қолдау білдіріп келеді. Сондықтан қолөнерді үйреніп, туған өлкенің тарихымен танысушылар да көп. Эльмир Ахметов, Жігер Бабаханов, шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Тағы да есе жібердім. Ұлыбритания төрінде теннистен жылдың басты бәсекесі Дэвис кубогы мәресіне жетті. Топтық кезең аясында Қазақстан құрамасы үш командамен кездесіп, үшеуінен де жеңілді. Бірақ спорт мамандары жігіттердің өнеріне жоғары баға беріп жатыр. Неге екенін әріптесім Маслан Қаженов айтып берсін. Ол жерлестерімізбен бірге жарыс алаңына аттанды және қазір соңғы ақпараттармен бөліседі. Шотландия, Глазго, Эмирейтс арена. Міне, 10 күндей болды, шамамен 10 күндей болды. Мен дәл осы жерден күнделікті ақпарат таратып жатырмын. Өйткені бұнда үлкен спорттық мереке, теннис мерекесі, елдер арасындағы халықаралық Дэвис кубогы өтіп жатыр. Және оның аясында Қазақстан құрамасы бүгін Ұлыбританиямен кездесті. Қазір мына Эмирейтс аренаға ағылып жатқан адамдар бұл өз ұлттық құрамасын қолдауға келген жергілікті тұрғындар, яғни 8500 адамдық үлкен спорттық сарай көрермендерге лық толады деген сөз. Оны мына дәліздегі қарбаластан байқауға болады. Егер ойынның өзіне келетін болсақ, ең бірінші жекелесінде қазақстандық Дмитрий Папко Ұлыбритания сапындағы үздігі деп айтуға болады. Энди Мерри мен Энди Мерриді теннис жанкүйерлері өте жақсы біледі. Сонымен кездесіп, айқын, үлкен басымдықпен есе жіберді және оны өзі қалай түсіндіріп берді. Просто хорошо начал, да, 3-1 повел. Ойын мен үшін сәтті басталған еді. Әдегеннен 3-1 есебімен алға шықтым, бірақ кейін қарсылас қарқынын күшейтіп, ұпай көрсеткішін еселеді. Энди өте тәжірибелі ойыншы. Соның арқасында түрлі әдістерді қолданып, біраз тығырыққа тіреді. Оның мықтылығын мойындауға жет. Бұл матч мен үшін үлкен сабақ болды. Алдағы уақытта қарсыласымның атақ даңқына қарамастан, барынша салмақты және салқын қанды ойнауға тырысамын. Congratulations, Kazakhstan. Thank you very much. Okay. Thank you. Okay. Thank you. Good luck. Сонымен қос команда арасындағы матчтар сериясы аяқталды. Дмитрий Папкодан кейін кортқа Александр Бублик шықты. Ол қарсыласын жеңді. Одан кейін Александр қайтадан жұптық сынға шықты. Яғни жұптық сында Александр Недовесов пен Александр Бублик ел намысын қорғаған еді. Матч алаңгерлерінің жеңісімен аяқталды. 2 сағат 51 минутқа созылды. Бұл Қазақстан құрамасы жалпы есепті есе жіберді дегенді білдіреді. Бірақ Александрдың еңбегін ерекше атап өту керек. Мен Бубликті айтып тұрмын. Ол осы Дэвис кубогы аясында 6-1 матчқа қатысты. Яғни әр ойын сайын 2 матчтан қатысып отырды. Бұл өзіндік рекорд саналады.
Несмотря на то, что сегодня проиграли. Бүгін жеңілдік, бірақ жігіттерге еш өкпем жоқ. Олардың ойына 5 деген баға қояр едім. Өйткені қайғайсызда табандылық танытып, соңына дейін ойнады. Тіпті жұптықсында 3-1 таймбрейк болды. Ондай өте сирек кездеседі. Бубликте недовесіпті жарады. Ал қарсыластарымыз әлемдік рейтингтің көшін бастап тұрған спортшылар. Соған қарамастан әбден лайықты ойын өрнегін көрсете білдік. Енді матчтарды қайталап қарап, қателіктермен жұмыс істейміз. Шеберлікті одан сайын шыңдай түсеміз. Егер статистикаға терек үңілетін болсақ, мынадай қызықты жайтты байқауға болады. Жалпы Қазақстан мен Шотландия арасындағы спорттық сайыстарда біз үнемі есе жібереді екенбіз. Яғни дәл мына Emirates Arena-да теннисшілеріміз жеңілді, топтан шыға алмады. Дәл солай оның маңында тұрған Celtic Arena-да. Оны футбол жанкүйерлері өте жақсы біледі. Астана мен Шахтер футбол клубтары жеңіліп, Еурокубоктың келесі кезеңдеріне өте алмап еді. Бірақ үмітті үзбейміз, бір оқылықтың орнын толтырар мүмкіндік бар. Тура бір айдан кейін дәл осы жерде, дәл осы алаңда қыздар арасындағы Billie Jean King кубогы өтеді. Бұл Дэвис кубогының әйелдер арасындағы форматы және дәл осы бәсекеде қыздар жеңіске жетеді деген ойдамыз. Өйткені Елена Рыбакина бастаған ұлттық құраманың деңгейі қазір салыстырмалы түрде әлдеқайда жақсы. Аслан Қаженов, Жандос Қайролла, хабар 24, Ұлыбритания, Глазго. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпараттарына қосылып болсын.